14 шілдеде президент үкіметтің кеңейтілген отырысында қазіргі жағдайларды ескере отырып, елдің әлеуметтік дамуын дәйектейтін міндеттерді тапсырды. Облыс әкімі Жеңіс Қасымбек осы тапсырмаларды жүзеге асыру барысы қаралған алқалы жиында Қарағанды облысында атқарылар нақты істерге тоқталды. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев өз сөзінде елдегі әлеуметтік экономикалық ахуалды реттеу үшін инфляцияны тұрақтандыруды басты мәселе деп тоқталды. Шынымен елімізде инфляцияны шарықтап бағаның өсуі күн сайын әлеуметтің ахуалын қиындатуда. Президент жалпы азық-түлік бірден 80%-ға қымбаттағанын айтты. Біздің облыста да тағам өнімдері айтарлық шарықтап жатыр. Азық-түлік бағасын бақылауда ұстау үшін көлеңкелі экономика деңгейін көтеріп отырған сауда жүйесін реттеу қажеттігі бүгінгі күн тәртібінде. Нужно выработать меры по усилению ответственности владельцев за содержанием рынков, соблюдению честной конкуренции и защитить интересы продавцов от неправомерных действий администрации торговых площадей. Осы тапсырма негізінде барлық аудан қала әкімдеріне алдағы апта сауда желілері қожайындармен тиісті жұмысты жүргізу тапсырылды. Облыс орталығында ірі деген сауда нүктелері иелерімен жүздесіп, олар сатып жатқан өнім бағасын қымбаттатпау жайында келісім жасалсын деді. Отандық тауардың сауда орындарына кедергісі шығарылуын қамтамасыз етуде назарда. Президент айтқандай, өнімге қосылатын бағаны нақты белгілеп, арада жүрген саудагерлер санын азайту қажет. Ол үшін ең алдымен жедел түрде тиісті заңнамалық шараларды қабылдамақ. Заңнамамен қоса цифрландыру да өзекті. Өйткені мемлекет басшысы айтқанында елімізде сандық технология жұмысы бәсеңдеп қалған. Соңғы жылдар ішінде біздің өңір цифрлық жобаларды іске асыру бойынша республика көшбасшылардың үстігіне кіреді. Облыста денсаулық сақтау және білім беру салалары цифрландырылды. Облыс орталығында электрондық билеттендіру жүйесі енгізілді және 109 қызмет құрылды. Қауіпсіз қаза, Терриконовая долина сияқты жобалар іске асырылды. Жеңіс Қасымбек алайда бұл жұмыстар жеткілікті емес деді. Сондықтан ақпараттандыру басқармасы облыстық басқармалармен бірлесе, сонымен қоса қалаудан әкімдермен бірлесіп, экономика салаларын одан әрі цифрландыру жұмысын жалғастырсын деп тапсырма жүктеді. Облыстың денсаулық сақтау басқармасы ақпараттық жүйелерге талдау жасап, пайдаланушы дәрігерлердің жұмысын және қызмет алушы тұрғындардың ақпаратын жүйені қолдану жақсарту үшін қажетті түзетулер енгізілсін. Осы бағыт бойынша бақылау Ермек Амантайұлы Алпысовқа жүктеледі. Бақыт Құрматова, Шалқар Алтынбеков, Николай Шевелев, 5-ші арна.